қарай бір кезек шаппайсың неге? Түсімде көріп жүретін сәйгүлігім-ау деп, өнерді өмірінің мәні мен мақсатына айналдырған Табылды Досымов қазақтың рухани әлеміндегі ерекше тұлға. Оның әндері талай жүректерге жетіп, ұлттың шынайы сезімдері мен армандарын бейнеледі. Бүгін біз оның өнер жолы мен мәңгілік мұрасы туралы әңгіме қозғаймыз. Бұл шығарылымда Табылды Досымовтың шығармашылығына арналған ерекше сәттерді бірге тамашалайық. Табылды Досымов қазақтың алғашқы бард ақыны. Лирика мен патриотизмді ұштастырған ерекше тұлға. Ол өнерге бала кезден бастап қызығып, жанына гитараны серік еткен. Табылдының әндері мен өлеңдері қазақтың ұлттық болмысы мен мұңын терең жеткізіп жастардың патриоттық рухын оятты. Оның «Ұнатамын мен сені», «Мен қазақпын», «Сәйгүлік» сынды туындылары халық жүрегінен ерекше орын алған. Табыл сол қысымға, сол мынау қарабайыр тірлікке мойынсын алмады әңгіменің шына. Ал Табылдың да кейіпкерлері Бандаман Ғали, Банды Құныскерей, Банды Құрмаштардың кешегі азаттық ба, құрсауға сыймай, кісенге сыймай болқынған асау болмыстар. Осыларға мысалы адасқан асау деп Бандаман Ғали туралы, Кенже Ахметұлы Аманғали туралы себек беріш жаңағы топтамалар шықты. Және қызығы Табыл осы көзі тірі жүріп талапайға талай түскен талант. Банда жаңағы Аманғалидың адасқан асау топтамасы есімде 88-ші жылы Арай Зария журналына басқа бір баяғыда өмірден өтіп кеткен адамның атынан жарияланып кетті. Артынан тіпті бір газеттерге жаңағы Аманғалидың өзінің өлең ретінде жарияланып кетіп, мен осы Жасалас газетіне соған түсіндіріп мақала жаздым. Бұның авторы, шын авторы кім екені туралы. Сосын Табылдың әндері де көп ұрлан талант таразға. Сондай тірісінде көзі тұр. Сол себебі шетте жатқаннан болар, өзін көп насихаттамағаннан болар. Бұлардан кейін Табыл мынау қыршын кеткен ақындардың өміріне қатты әуес болды. Бұлардың өмірінен бір өзіне бір жанына жалау іздеп, солардың шығармаларын шығарумен айналысты, солардың өміріне бір аңсары аудыда тұрды. Ақыр өзі де солардың көшіне ерлесіп кетті. Солардың жасында, солардың ең жаңағы ұзап шыққандар 45-тен асқан жоқ. Мұқағали айтқан, өзімнің есебімде 40-тың бесеуінде ұйықтап кетсем болғаны төсегімде деп. Сол ол да 40-тың бесеуінде төсегімде ұйықтап кетті. Міне осындай Табылда бір қиямет, қайым, бір ішкі қайшылықтар болды. Ақ дидарың ай сенің, ақ дидарың ай. Көңіліңде сеземін от күй бар нерекем ай. Жүрегімді сен неге көп қинадың ай. Жүрегімді сен неге көп қинадың ай. Ақ дидарың ай. Қас қабағың ай сенің, қас қабағың ай. Жанарыңа қарауға жасқанамын нерекем ай. Ару қызы сен бедің астананың ай. Ару қызы сен бедің астананың ай, қас қабағың ай. Назды күлкің ай сенің, назды күлкің ай. Назды күлкің кеудемнің жазды бұлтын ерекем ай. Сүйем деген айтармын сөзді бір күн ай. Сүйем деген айтармын сөзді бір күн ай. Назды күлкің ай. Жанарымның жарқылы, ұнатамын мен сені. Жыр жинақтарының авторы, Жайықтың толқындары, Табылдының әні, атты өлеңдері мен ән мәтіндері жинақтарының авторы. Өлеңдері кітап болып басылып, оқырмандар арасында қолдан қолға өтті. Әндері кең байтақ елінің рухын көтерді. Әрине Табылдың әндерін, әсіресе мынау оның отты жырларын бірнеше тұрғыдан классификация немесе жіліктеуге болады. Менің түсінігімде екі нәрсе ерекше айшықтандырып тұрады. Біреуі сағыныш. Табылды байқайсыз ғой, жырларын оқып отырамыз. Өмірі бітпейтін, үзілмейтін бір сағыныш бар. Сап-сары сағыныш. Мен таңғалатым сол сағыныш, сонау сол бала жасынан басталған сағынышты
кибирлер енді біраз өтіп кеткеннен кейін сағына бастайды. Жоқ, онікі сол өмір сүріп жүрген кезде сағынып жүрген сағыныш. Барлық өлеңдер. Екіншісі, ол бәрібір, әрине оның әртүрлі өлеңдері көп, соның ішіндегі мынау заманға байланысты, уақытқа байланысты, отты жырлар, жыраулық дәстүр. Оның ішінде мысалы, оның біреуін айтайық, Гурий ақсақалға хат. Мысалы, Гуриев деген не екен, кім екен, біз қайдан білейік. Мысалы да, оған күмән келтірген кісі жоқ. Ал сол кездері ол, анау Гурий ақсақалға хат жазып та, ішіндегі мұңын, сырын ақтарып жүр. Бұлар деген мүлде басқа дүние ғой. Мүлде. Бұл драмалық шығарма бұлар. Заманның қайшылығы. Бір кішкентай ғана балладаға еніп кеткен, бірақ тіпті ана оның бір әлгі әулет диалогы деген бір өлеңі бар ғой. Соның өзі тұнып тұрған драма. Қарап отырсаңыз, жай ғана да төрт жыл, тұнып тұрған драма анадан. Ал енді ана Гурий ақсақалға хаты, тіпті бұл заманның шыңғырған шымдығы. Отқа орап, өлеңге орнап, әнге орап тастай салған дүние. Міне, мен осылай деп көремін. Сондықтан табыл мен үшін жырау. Табылдының әндері мен өлеңдері ұлттық мәндегі философияны, жастардың қиын кезеңдердегі ізденістерін, өмірдің мәні мен әділеттілікке деген құштарлығын бейнелейді. Оның сәйгүлік, жалған дүние, мен қазақпын деген сияқты туындылары тыңдаушыларды ұлттық сана мен патриотизмге тәрбиелейді. Атырауда Табылды досымдықтың туған жерінде алғашқы рет Самала саздар сағымы атты жас таланттарды байқау өтіп жатыр, конкурс. Өте керемет өтті. Бүгін 4 облыстан жас таланттар келіп қатысты. Конкурс байқау өте жақсы, әділ өтті. Бүгін енді қазір кеште сол жеңімпаздарды марапаттаймыз. Жалпы Табылдының өнері жылдан жылға насихатталып келе жатыр. Мына Табыл Досымов атындағы қордың ұйымдастыруымен тек қана Қазақстанда емес, көршілес Ресейде, Түркияда, Қытай Халық Республикасында, алдыңғы жылы Моңғолияның Баян-Өлгей жерінде біз осы Табылдының шығармашылығын насихаттау барысында концерт қойып қайттық. Жалпы Табылдының әндерін бүкіл халық жақсы көреді. Табылдының патриоттық рухты өлеңдерімен біз осы басты мақсатымыз жас ұрпақты тәрбиелеу. Ақынның өнері мен оның өмірі өшпес. Қазіргі таңда Табылдының шығармашылығы көптеген мәдени шараларда, еске алу кештерінде және концерттерде орындалады. Бұл шаралар оның мұрасын насихаттаудың маңызды бір бөлігіне айналды. Оның өлеңдеріне деген сұранысы жоғары. Өйткені олар халықтың ішкі жан дүниесін терең түсінуге және әлеуметтік мәселелерді ашуға бағытталған. Осынау байқау әкеміздің жоғарыда айтып өткеніміздей, болашақта осы келесі жылы 60 жылдығына арналған шығармашылық кештерінің, поэтикалық кештерінің бір алғашқы бастауы ретінде осы биыл өткізіп жатырмыз. Келесі жылда бұдан да үлкен дәрежеде республикалық деңгейде байқау болмақ. Мысалы, биылғы жылы осы өтіп жатқан конкурс осы батыс аймақтарының арасындағы өнер иелерінің, гитар ұстаған өнер иелерінің соның ішінде әкеміздің әндеріне еліктеп өскен ұрпақтың өнерлерін көрсетіп бақтарын сынады. Бұл байқаудың басқа байқауларда ерекшелігі өте жоғарғы деңгейде өткені, қатысушылар үлкен ізденісте болған, әкеміздің ұмытылып кеткен әндері шығарылды. Соның бірі Анаға хат бүгін сахнада орындалды. Одан кейінгі Баян-Өлгейге арнау дейтін әндері бүгінгі осы конкурста шырқалды. Қазақ даласында көп ұмытылып кеткен ақын да, жазушы да көп. Оның ішінде біздің әкелеріміз өмірден өткенде 10 жыл болса да, 14 жылдан асса да, бүгінгі күнде өте биік дәрежеде насихатталып келе жатыр. Оған себеп мысалы Табыл Досымов атындағы қоғамдық қордың жыл сайын кештерін, альбомдарын, бүгінгі таңда кітабының тұсауы кесуі. Сондықтан бұл үрдіс алда да үлкейеді, кеңейеді деп те ойлаймын. Шығармашылығы насихаттайтын байқаулар легі үзілмейді десек қателеспейміз. Солардың бірі мәдениет және тілдерді дамыту басқармасы. Атырау облыстық халық шығармашылығы орталығының ұйымдастыруымен Махамбет атындағы академиялық қазақ драма театрында Самала саздар сағымы аймақтық ән байқауы өтті. Табылды Досымов атындағы биыл аймақтық ән байқауын ұйымдастырып отырмыз.
Бұл ән байқауға қазір Ақтөбе, Маңғыстау, Батыс Қазақстан облысынан және өзіміздің Атырау қаласынан аудандардан үміткерлер қатысып отыр. Бас аяғы 19 үміткер қатысты. Таңертеңгі 11-де басталған байқауымыз әбет күшке дейін жалғасты. Олар барлығы 2 турдан тұратын. Бірінші кезеңде жеке гитарда ән шырқады. Табылдың әндерінен екінші турында эстрада бағытта уже банағдай минусовкамен осы екі бағытта ән шырқады 19 қатысушы. Енді әділ қазылар арнайы Астанадан Табылдаған ұлы келіп отыр. Абыл бала, Абыл деген. Одан қала берді жолдасы келіп отыр арнайы осы шарамызға. Және де Бижан Қалмағанбетов деген Ақтөбе қаласының мәслихатының депутаты. Арнайы осы Табыл Досымбатында үлкен қоғамдық қор бар. Осы бүткіл мұрағатын жинақтап, барлық іс-шараларының бас қасында ұйымдастырып жүрген бірден бірегей ағамыз, сол кісіде қазылық етуге осы шараға арнайы келіп отыр. Ерекшелігі енді бұл жерде жаңадан өсіп келе жатқан жас дарынды өнерпаздарға қолдау және солардың Табылдының әндерін насихаттау, солардың бойына сіңдіру. Одан қала берді Табылдының жазып кеткен әндерін сол қалпында орындау мақсат бұл жерде. Бұзбай, то есть қазіргі таңда білесіздер неше түрлі бағытқа салып айтып жатыр, неше түрлі жанрға бөлініп кетіп жатыр. Енді біздің мақсатымыз осы конкурсты ұйымдастырып отқан себебіміз өзің бағытын, то есть мына әнді бұзбай өзің қалпында сол нотада шырқату. Ақтөбе, Маңғыстау, Батыс Қазақстан, Атыраудан. Іріктеу болған жоқ, өздерінің ұсыныс негізінде анкеталарын толтырып жіберген болатын. Профессионалдық былай әуес қойлар да бар, және де Табылдының осыған арнайы дайындалып келген әншілер де болды бана конкурс бағытында, және де саз мектептерінде мұғалім болып жетекшілік етіп жүрген жігіттер де келіп қатысып отыр. Әділ қазылар бана айтып өттім. Бижан Қалмағанбетов деген сол қоғамдық қорының осы Табыл Досымбатындағы үлкен қоғамдық қорының жетекшісі, директоры сол кісі бастап отыр. Жергілікті біздің Әлия Дәулетбаева, ұлы Абыл келіп отыр. Және де жергілікті әнші қазіргі таңда ұлттық ұланда үлкен қызмет атқарып жүрген Асхат Әбдірғалиев дейтін осындай құрамда қазылық етті бүгінгі таңда. Ән байқауына Маңғыстау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан және Атырау облыстарының 17 үміткер қатысты. Олар өз шеберліктерін екі кезең бойынша сынға салды. Байқау барысында кәсіби қазылар алқасы өнерпаздардың дауыс диапазонын, репертуарын таңдауын және сахнадағы өзін ұстауын мұқият талдады. Әр аймақтан келген қатысушылар Табылдының ескі әндерін жаңғартуға мүмкіндік жасады. Қазақтың тұңғыш бардағына Табылды ағамыздың кешіне қатысып отқаныма өте қуаныштымын. Мен Маңғыстау облысынан келіп отырмын, Мұнайлы ауданынан. Бұл сайыстың ережесі бойынша, байқаудың ережесі бойынша енді бірінші кезеңде гитара мен сүйемелдеу аспабында жолдан маған хат деген Есенғали Раушановтың сөзін жазылған Табылды Досымбаттың әнін орындадым. Екінші эстрадалық вариантта Астананың аруы деген керемет әнді орындап, Маңғыстаудан сол әнді алып келдім. Табылды Досымбаттың енді мен ойлаймын, тұңғыш қазақтан шыққан бардағым болғаннан кейін әр қазақ айтуы керек деп ойлаймын. Жалпы өзім осы кісінің әндерін көп орындаймын. Сәйгүлігін орындаймын. Жаңа жолдан баған хат деген әні, керемет әндер бар ғой енді есепсіз. Солардың барлығын енді шама шарқымыз келгенше шырқап жүр. Байқау қорытындысы бойынша бірінші орын Атырау облысының талантты өнерпазы Ізбасар Самиғұллаевқа бұйырды. Ол орындаған Табылды Досымовтың ескі әні қазылар алқасы мен көрермендердің жүрегін жаулап, байқаудың ең жарқын сәттерінің біріне айналды. Ізбасардың ерекшелігі оның Табылды әнін жан дүниесімен сезініп, ерекше тебіреніспен орындағанында болды. Бұл жеңіс Ізбасар Самиғұллаевтың болашағы жарқын екенін және оның қазақ музыкасына жаңа леп әкелетін талантты әнші екенін дәлелдеді. Сен ашқандар, асқан алға, ал енді құш болында.
Байқауға мен өзімнің ауылымның атынан шықтым. Құрманғазы Гәншүкін деген көбісі білетін жерден. Қазақ едім дегенше деген Табыл Досымовтың өзінің әні авторлық. Және Баян өлке деген жақсы бір ән. Осы екі әнді таңдадым арнайы. Ол көптен естілмеген ән болғасын, оған жаңағыдай аранжировкаларын жазып, әдемі аспаптар қосып, солай барынша шығардық. Халыққа әдемі өтті деп ойлаймын. Мен табылдағамыздың әнін студент кезімнен бастап, 16 жасымнан бастап тыңдаймын. Және 2019-да Табыл Досымовтың әндерінің гран-при алғам. Жалпы табылдағамыздың әнін мен сол 16 жасымнан бастап қатты жақсы көріп тыңдаймын. Сөздері өте қатты ұнайды. Әндері мен осы сөздерін табылдағамыздың жалпы авторлық әндері қатты ұнайды маған, өзінің әні. Музыканттар көбісі түсінеді, баритон әншімін. Дауысым сол екі октава, екі октаваның төңірегінде. Сол үшін табылдағамыздың әндері өзіме келеді. Өзімнің дауысым тембрыма, бояуыма келетін болғасын. Сол әндерді айтып көргем. Көп жерде ұнатып жатты. Сол табылдағамыздың әнін жақсы айтады екесің деп көбісі көріп жатты. Сол үшін сол табылдағамыздың әндерін айтып бастадым. Кейін ол кісінің жалпы әндеріне қатты ғашық болдым. Содан кейін осы 10 жылдай болып қалған шығар табылдағамыздың шығармашылығымен айналысып жатқаныма. Аймақтық ән байқауына қатысып, үздік өнер көрсеткені үшін жүлделі бірінші орынмен Ізбасар Самиғоллаев марапатталады. Ақтау облысы. Кеш барысында зал көрермендерге лық толы болды. Табыл Досымовтың шығармашылығын ерекше құрметтейтін, оның әндерін сүйіп тыңдайтын тыңдармандардың көп екені айқын байқалды. Кештің атмосферасы ерекше жылы әрі рухани болды. Көрермендердің жүздерінен Табылдың әндеріне деген сүйіспеншілігі мен құрметі анық сезіліп тұрды. Әрбір орындалған әнде залдағы жұртшылықтың бірге тебіреніп, бірге толқығаны байқалды. Сондай-ақ кеш барысында өнерсүйер қауым үшін тағы бір маңызды оқиға. Табыл Досымовтың шығармашылығына арналған «Самала саздар сағымы» атты кітаптың тұсауы кесілді. Бұл кітап ақын әрі әнші композитордың рухани мұрасын насихаттап, оның өнерін жаңа қырынан таныстыруға бағытталған. Осылайша Табыл Досымовтың әндері мен шығармашылығын насихаттау әлі де жалғасын тауып келеді. Ақынның өнерге деген шынайы сүйіспеншілігі мен терең рухани әлемі ел есінде мәңгі сақталуда. Я бүгінгі енді ұйымдастырып жатқанда Табыл Досым ән байқауы болды бірінші, өте тамаша өтті. Мына кейінгі жастарға насихаттау, кейінгі жастар енді Табыл Досым өлеңдерімен сусындап келе жатыр. Қазір соңғы уақыттарда жақсы жастар дейтін көп үйреніп, жақсы өзінің Табыл Досымовтың жаңағыдай шығармашылығына таныс деп ойлаймын. Өйткені жер жерде өтіп жатыр, Ақтөбеде де өтті, Ақтауда өтті. Жастарды тарту ғой кейінгі жастарға. Рух беру Табылдың өлеңімен рухтанады деп сенемін. Бүгін енді жақсы дәрежеде өтті, оң нәтижесін берді деп ойлаймын. Енді ұйымдастырып жатқан осы мәдениет саласының қызметкерлеріне мың да бір рахмет. Қай салада, қай нәрседе болса да тек шығармашылық табыс деймін. Осылай жер жерде өтіп жатса, мына кейінгі жас ұрпаққа өте бір мәнді де сәнді шара болды деп ойлаймын. Жақсы, қуаныштымын. Алтын қыз сенің айтамын ән қылып деген, қодым ау деші күлімді баяндаймаған. Тірлікті мынау жаным ай мәңгілік демей, ұйықтап кетсем бір күні оянбай қалам. Тірлікті мынау жаным ай мәңгілік демей, ұйықтап кетсем бір күні оянбай қалам. Тірлікті мынау жаным ай мәңгілік демей, ұйықтап кетсем бір күні оянбай қалам.